боксты бақылап жүрсеңіздер, бүкіл әлемдік бокс сериясының 8-ші маусымы басталғандығы жөнінде хабардар боласыздар. Боксшылардың жоғары деңгейі мен кәсіпқойлығы есебінен жыл сайын бұл турнир миллиондаған жанкүйерлерді жаулап алуда. Бұл оқиға халықаралық сипатқа ие, сол себепті қызығушылық тудырады. Осы жылы жаңа қатысушы командалар пайда болды. Қатысушылар арасында кішігірім өзгерістер орын алды. Демек алда тосын сыйлар мен қызықты оқиғалар күтілуде. Турнирдің үш дүркін чемпионы 2013, 2015, 2017 жылдары Астана Арланс міне тағы жанкүйерлер мен спорт сарапшыларының назарын өзіне қаратуда. Арландар өткен маусымдарда жоғары орындармен, жарқын жекпе-жектермен, әйгілі есімдермен бізді баулады. Команда даму үстінде, жаңа боксшылармен толығуда, жоғары міндеттер қоюда. Команда құрамында өткен жылмен салыстырғанда маңызды өзгерістер орын алды. Жас және келешегінен зор үміт күттіретін жастарға үлкен ден қойылуда. Дайындықтың жоғары деңгейін және рингтегі қайсарлықты есепке алғанда мұндай ыңғай әбден оңтайлы деп саналмақ. Биылғы маусымда Астана Арланс топтық этапта С тобында старт алды. Онда олардан басқа ресейлік Патриот Боксинг Тим командасы және Чайна Драгонс Қытай клубы, Индустар Индиан Тайгерс қатыспақ. Әрбір қарсыласпен қазақстандық команда екі матчтан өткізеді. Бірі елде және келесісі сыртта. Бірінші екеуі жақсы танымал, ал соңғысы осы маусымның жаңалығы. Нақ осы үнді жолбарыстар мен арландар спорт маусымын бастама. Матч 2018 жылдың 10-шы ақпанында Қарағандыда өтті. Жекпе-жектің фавориттері басынан бастап арландар болды. Мұны тәжірибе, марапаттар, спортшылардың дайындық деңгейі куәлендірады. Алғашқы топтық ұпайлардың тағдыры төрт текетірестей шешілді. Бірінші жеңісті Серік Теміржанов әкелді. 60 килограмм категориясында арлан өзінің қарсыласы Дахио Анкушадан әлдеқайда күштірек болды. Соңғысы жекпе-жек барысында екі рет нокдаунда болды. Келесі кезек Бекболат Құрамысовта болды. 69 килограмм. Төрешілер ұпайсаны бойынша қазақстандық спортшыны Мега Сингхпенен жекпе-жекте жеңіске жетті деп таныды. Аталмыш жекпе-жек үнді боксшысының жарақатына байланысты уақытынан бұрын тоқтатылды. Үшінші жекпе-жекте Нұрдәулет Жарманов 81 килограмм. Ядав Бриджешомды жеңді. Мұндай көрініс мерзімінен бұрын жеңімпаздың кім екендігін көрсетті. Және соңғы жекпе-жекте формальды сипатқа ие болды. Үндістер таза жеңілмес үшін тұрысып, соңғы тартыста 52 килограмм категориясында Бишту Синху Ахмет Балтабаевтан басым түсті. Қорытынды есеп арландар пайдасына 4-1 болып шешілді. Фан секторды да жеке атап өтуге болады. Үндістер жағынан студенттерден құралған айтарлықтай жанкүйерлер тобы. Олар үшін жекпе-жек сәтсіз өтсе де, матч бойы белсенді қолдау көрсетті. Жергілікті жанкүйерлер де қалыс қалған жоқ. Арландарға белсене бар ниетімен қолдау көрсетті. Фан секторындағы баталия аяғына дейін жалғасты. Сондықтан қызу жарыс рингте ғана орын алған жоқ. Арландар осы жылы алдыңғы жылдардағыдай көрермендердің жоғары қолдауына ие болды. Үндістермен жекпе-жектен соң Астана Арланс клубының бас менеджері Бахтияр Артаев қарсыластың деңгейін жоғары бағалады. Индиан Тайгер жақсы дайындықты көрсетті және біз үшін лайықты қарсылас бола білді. Қонақта болғандықтан оларға қиынырақ болды. Бірінші топтық ұпай жиналды. Астана Арланс міне тағы жақсы старт және жоғары қайсарлықты көрсете білді. Келесі жекпе-жектер үшін аз уақыт қалды. Бүкіл әлемдік WSB бокс сериясының 8-ші маусымында арландардың екінші қарсыласы ресейлік Патриот Боксинг Тим командасы болмақ. Клубтың бас жаттықтырушысы Нұрлан Ағырбековтің пікірінше, бұл топтағы ең маңызды қарсылас және плей-оффқа шығу үшін күрестегі басты бәсекелес. Арландарды алда төзімділік бойынша сынақ күтуде. Үш дүркін чемпион Астана Арланс пен Патриот Боксинг Тим арасындағы жекпе-жек 2018 жылғы 24 ақпанда сағат 17:00-де Щучинск қаласында жақсы спорт кешенінде өтеді. Билеттер сатылуда. Боксшыларымызды қолдайық.